Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер! Дарын онлайн платформасы бойынша химия пәні 9-шы сыныпты таныстырып өтейін. Дарын онлайн білім беру платформасындағы мен өз парақшама өтуім керекпін. Менің парақшамда қай сыныптарға сабақ беремін, сол сабақтар топтастырылған, яғни химия, биология пәндері. Осының ішінен химия 9-шы сыныпқа барамын. Бұл жерде ең алдымен пән туралы толық мағлұмат берілген. Яғни, қанша лекция, қанша тест сұрақтары берілгені. Осы курста біз не үйренеміз және сабақтың құрылымы көрсетілген. Әр сабақтан кейін 10 тест сұрағы берілген. Яғни, А, Б, С деңгейлік тапсырмалар да бар бұл жерде. Келесі пәннің мазмұны. Барлығы 12 тарау берілген. Әр тараудың жанында сол тарауда қанша сағат саны бар екені көрсетілген. Мысалы, бірінші биорганикалық қосылыстардың маңызды кластары тарауында 4 сабақ берілген. Оксидтер, негіздер, қышқылдар, тұздар. Химия 9-шы сынып бойынша біз 10-шы тарауға келген болатынбыз. Бұл жерде 1 сағат берілген. Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз сендермен үлкен бір қосылыс, органикалық қосылыстармен танысайын деп тұрмыз. Органикалық қосылыстардың кластарын жіктеу деп аталады бүгінгі сабақ. Органикалық қосылыстардың кластары алкандар, алкендер, алкиндер, арендер, спирттер, альдегидтер, карбон қышқылдары, кетондар деген кластармен танысамыз. Оқушылар бейне сабақты тоқтатып, өзіне қажетті кестелерді дәптерлеріне сызып алуға болады. Тақырыптың соңында тест тапсырмалар берілген. Яғни 10 тест тапсырмасы. Балалар жауап бергеннен кейін скриншот жасап, WhatsApp жүйесі арқылы сыныпты таңдап, яғни өзінің қанша балл алғандығын чатқа жібере алады. Осы бойынша пән мұғалімі тексеріп, балаға кері байланыс бере алады. Осы Дарын порталын өз сабақтарымда пайдаланамын деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет.